іштегі майды тез кетіретін құрылғын жасап шықтым. Оның ешқандай қиындық жоқ. Жоқ, осымен бастап отырмын. Жетпегенін кейін басқаша қоса береміз. Мына осы көріп тұрғандарыңызды, мына осындай заттармен бастап істеп болады екен. Иннан да жерлерді тазалап жібереміз. Яғни керек емес заттарды алып қолдансақ болады екен. Достар, каналға тіркелмесе, тіркеліп айтарыңызды баса кетіңіздер. Алдымызда бұдан да қызықтар пайдалы түсірілімдер болады. И бұны асықпай толықтай көрсеңіздер, қалай істегенімді, қандай размер болатын бәрін толық көрсетіп кеткен. И сіздер де тура осылай істеп қолдансаңыздар болады. Енді осымен ұрдым, майыстырдым айтыр, бірақ қолдан келгенше айтыр майыстырып шықтым. Көріп тұрғандарыңыздай. Мына жеріміз енді 130 сантиметр ұзындығы. Ұзындығы. Жол болатып айтыр майыстырып шықты. Мына асықпай көрсеңіздер, бүкіл қандай не құралдар бар, соның бүкілін размерін айтып жазып көрсетіп кеттім. И соны да сіздер істеп, өздеріңіз де қолдансаңыздар болады. Оның негізі ешқандай қиындық жоқ екен. Оны әр адам істей алады екен. Бір бауырымыз істеп берші деген еді. Мұны сол бауырымыздың өтініші бойынша істеп шықты. Мына жерден мына жерге дейін қанша болады екен? Міне, көргендеріңіздей. Мына басынан мына шетіне дейін 30 сантиметр болады екен. Мына жерде тұрады да ол. Мені көріп тұрғандарыңыздай. Мынауымыз енді 50 сантиметр ұзындығы да. Мына жеріміз 35 сантиметр. Бұл аяқтар. Аяқтар. Мынауымыз 90 сантиметр ұзындығы. Мына жеріміз 50 сантиметр екен. Бұл да аяқ болып саналады. А мына ұстайтын жеріміз 80 сантиметр. Мына мынандай болып шығады, міне. Мына осы және 80 сантиметріміз мына жерде тұрады. Көрдіңіздер ма? Міне мына жерді қазір сваркілеп қоямыз. И жәндегімізді көрдіңіздер ма? Міне мына жерді сваркілеп қойдым, мына жерде былай тұрады. Міне. Енді өздеріңіз фантазияларыңызға байланысты әртүрлі қылып жасай беруіңізге болады. И мұны осындай қылып жасасаңыздар да болады, немесе бұдан басқаша қылып жасасаңыздар да болады. Оның ешқандай тегіз рөл ойнайтыны мынау осы темір ғана. Ана мына астындағылар соның ұстап тұратындар да. Мына жер мен мына жер 27 сантиметр болады міне. Ал мына жеріміз 52 сантиметр. Мына жерден бастап мерге дейін. Тұрысы осындай негізі. Енді мынандай темір. Дайын темір де бұл. Осыны қолданамын мен қазір. Енді ұзындығы былай мен мынамен 59,5 сантиметрінің ұзындығы да былай. Енді мына жер мен мына жердің ұзындығы 22 сантиметр. Мынандай угольник керек. Болымыз 60 сантиметр екен. Міне осыны тазалап
қолданамыз енді. Мына жәндегі мына осы жерден алып сварқаймыз да қазір. Мына осы жерде тұратын мынауымыз, мына жеріміз. Міне. Ұстап тұрады да. Бұл біздің жәнде ұстап тұратын құралымыз. Міне. Енді мына қолмен ұстайтын жеріміз, анау иық, мынау білекті қоятын жеріміз, мынау қолды қолмен ұстап тұратын жеріміз. Енді 20 сантиметр, 50 сантиметр. Мына жерлерді көргендеріңіз. Достар, каналға тіркелмесек, тіркеліп, лайктарыңызды баса кетіңіздер. Колокольшты басып қойсаңыздар, бұдан да жақсы қызықты, пайдалы түсірілімдер болады. И соны сіздер бірінші болып көре аласыздар. Мына жағы кембе, мына қайырлады да 10 сантиметр болады. Мына жағы да тура солай, 10 сантиметр болады. Міне, 10 сантиметр болады. Осылай қайырлады. Яғни бұл жәнде істеп жатқанымыз, жәнде бір бауырымыз заказ берді де, сол заказды істеп жатырмыз. Бұл жәндегідей майды тез, іштегі майды тез кетіреді дейді де. Бір айдың ішінде кәдімгі результат болады дейді. Кәдімгі өзің түсінесің дейді де сол істеген кезде. Ал колесіктерді кейбір былай басқа нәрселерді де істедім дейді. Бірақ ол сәт жылдап кетеді дейді де ол кейін барып. Жылдап болған екен ол дұрыс болмай жатыр дейді. Мұны осындай құрылғы жасасаң, жасап берсең, өте мықты болады дейді, тез кетіреді екен дейді. Бір айдың ішінде кәдімгідей іштегі майымыз жоқ болады екен. И бауырымыздың өтініші бойынша осын жасап шықтым да қазір. Жасап, и сіздер де осын жасап алсаңыздар деген сондай ниетпен жасап жатырмын. Сіздер де осылай көріп, істеп алсаңыздар, нұр үстіне нұр болады. Енді сатып алғаннан гөрі. Бұндай құрылғылар негізі қымбат екен. Енді мынандай труба керек. Мына трубалар. Бұл жәндегідей, мына екі болтты мына жерге сварклеуіміз керек. Және починикті салған кезде айналдырып тұратын да. Мұны көрдіңіз бе? Енді сварклеп алдық. Нелер сәл-сәл таза беремін енді. Мұны таза болдық, мына жерде тұрады. Енді мына починиктерді жерге шайбы қойып отырғызамыз. Негізі починиктерді көбірек қойсаңыз болады, бірақ мен мына жерге біреу ғана қойдым. Көп болса артықшылығы жоқ дегенім ғой. Кейін бар болтпен жақсылап қатырып қоямыз. Жақсылап қарап алыңыздар осы жерлерде, жәнегідей қайырғы ең қызмет атқаратын негізі осы жерлер ары бері жүреді, сол себептен осын жақсылап қарап алыңыздар. Тура осындай қып жасасаңыз да болады, немесе жәнегідей өздеріңізден ойларыңыз сәл қосып, басқаша түрмен де жасасаңыз болады. Негізі бұл айналса болды да, және темірдің үстіне қойып айналса болды. Міне, көргендеріңізде мынау. Ана нені темірдің үстіне тұрып айналады мына жерге. Көрдіңіз бе? Міне, мынау айналып тұрады. Сонсын. И мына ең соңғысы астына тұрады, шық бүтпеу үшін де бұл. Төрт жағына да тұрады да, төрт. Және ана неден? Темірден шық бітпейді да сыртқа. Мына жағына кейін бар. И мынандай үйде әйтеуір жатқан бір ағашты жәнегідей үстіне қоямыз. Енді үйде жатқан әйтеуір осындай ағаштар бола береді да. Сызып аламыз.
Енді осыны қырқып шығамыз. Қырқып шықтық, міне. Үстіне әдемі тұрды. Мына жерде қатырып шығамыз. Қатыр салады. Мынандай бұл жерге жаңағыдай аяқтарыңыз батпайтын қандай құр не болса да, зат болса да, жаңағыдай мата болсын, басқа басқа көпке болса да, әйтеуір қойсаңыздар болады. Мен де қазір бар затымды осыны қойып жатырмын. Егер сейтін болсаңыздар, осындай аяққа батпайтын болса болды. Міне, мына жерлерді қазір матамен жақсылап қаптап шығамыз. Көж болсын, заменитель болсын, істесеңіздер болады. Мынау заменитель жай. Мына аламыз да өлшеп алып, қазір қырқамыз. Қырықтық. Мынау үстіне қойып. Ешқандай қиындық жоқ. Енді аламыз да бұларды қатырып шығамыз. Мұны қатырып шықтым, болды. Мұны әдем бола қалды. Көрдіңдер ма? Астыдан да көрінеді жерде. Мұны біткен түрі, мынауымыз мына жерде былай бүйтіп жүріп тұрады да енді. Көрдіңдер ма? Бұның қызметі осы ең керекті осы екі қызметі ғана да біткен түрі. Енді бұны жақсылап тұрып краскілеп шығамыз. Достар, каналға тіркелмесек тіркеліп, лайктарыңызды баса кетіңіздер, колокольшты басып қойсаңыздар, алдымызда бұдан да қызықтар, пайдалы түсірілімдер болады. И соны сіздер бірінші болып көре аласыздар. Мына алдындағы компрессорды мен краскілеп көрейін деп отырмын. Қазір қостық. Енді осымен қалай краскілейтінін тексеріп көреміз. Сілтеме описаниясына, яғни сипаттамасына, ең соңғысында сипаттамасына қалдырып қоямын. Және компрессорды қалай жасағанын көргілеріңіз келсе, сол жерден алып көрулеріңіз болады. Ол компрессор та оңай жолмен жасалды. И онда сіздер де тура солай істей аласыздар да. И үйге әйтеуір бір керек зат та болды. Міне қазір краскілеуге басталды. Мұны көрдің ба? Үйде әйтеуір болса, біреуден сұрап жүрмейсіз да, үйіңізде тұр әйтеуір. Немесе краскілеп, ескі краскілесеңіз де, осындай бір нәрселер краскілесеңіз де әйтеуір керек болып қалады. Аренде қалғаныңызша мұны осылай өзіңіздің үйіңізде бір құрғын жасап алсаңыздар болады. Тиімді сумма алады, ешқандай көп сумма да кетпейді. Бушнидің өзі 30-40 мың теңге тұрады да ол. Мұны әдем болды. Мұны краскілем шықты, әдемі. Болып көрініп тұр. Мұны тура осылай сіздер де істей аласыздар. Мұны көрдіңдер ма? Енді іштегі майды және престі тез шығаратын құрал болып шығады. Ол бауырымызға айтқанындай. 5 минут, күніне 5 минут істесең жетеді дейді да. 5 минут істесең кәдімгідей бір айдың ішінде өзің неңді результатты білесің дейді. Міне осылай істей берсеңіздер. Бір жақсы оны қыз балалар да, ұл балалар да істей береді бұны.